Эфирде республикалық радиодың ноғай бөлігі. Күн яқшы болсын, байлы елдасылар. Заман сөйле 12 сәт 10 дақиқа. Басылаймыз кітап ол білімнің ашқышы деп аталған біздің радио беруімізден. Қайсы халықтың да атын айтыратаған ол инсан. Ноғайларда бағаларға язатаған икон жазушы Әскербек Кереев халқының атын көп йылдардан бербетін өр көтеріп келетағанларын бірісі. Әлбетте, әр затта өз-өзіне болмайды. Әскербек Кереев те бірден шайыр болмаған. Оны да поэзия йолын көрсетіп, дәурендіргенлер болдылар. Солардың біреуі белгілі ноғай язушысы Әмшайыр Фазил Апасұлы Абдулжалилов. Ол бір мақаласында Әскербек Кереевтің өнершілігі ақында бұлай язады. Поэзияда тек жүрегінде отты ісі сүйу болып келген әдем қалмаға болады. Дұрыс тек бір сүйу, оны өзін жалғыз алып, қарағанда әдемде поэзиялық таланты бар дегенді беркітет аған паспорт болмайды. Көптер сүйедер бізде поэзияды. Ама еткен-еткен поэт бола қоймайды. Бұ жоғары ем сыйлы ат белгілі таланты болып, тек өзінің дауасы болып, дүнияда өз аңламыман түсініп білген әдемге беріп қоядым. Фазил Абдужалиевтің демеуі мен яш шайырдың бірінші ятлаулары 1956 жылда тау язылығы деген ортақ ентіқті баспаланып шықтылар. Ені соңнан бері Әскербек Кереев қолынан қалемін түсірмей, ноғай халқының адабиятына, маданиятына икон қосымын етеді. Әскербек Сүйінұлы Кереев 1938 жылдың 17 февралінде Карачайс қаласында туған, Қарамырзай ауылының 7 жылдық мектебін жоғары белгілермен құтылғаннан соң, Черкестің педагогикалық училищесіне де қызыл дипломын бітіріп, өзінің оқытушылық құлығын ұзақтағы Таджикистанның Диаман ауылында басылайды. Мұннан ол совет әскеріне қызмет қылуға кетеді. Әскерден соң Қарашай Шеркеш өкіметлік пед институтының филология факультетіне түсіп, оны етімісле құтылады. Әскербек Кереев көп йыллар мектепте оқытушы болып құлық еткеннен себеп, балалармен көп айқасып, олардың қасиетлерін, қылықларын, сөйлеген сөздерін, ойларын, мұратларын яхшы түсінмеге амал бергендер. Сол заманларда бір ятлауларын балаларға язып басылайды. Әскербек 1961 жылда Черкеске қайтады. Ен ноғай тілінде шығатаған Ленин йолын сөйлеуге ноғай дауысы газетасында бас әдәбиет құлықшысы, соң жауаплы секретар, редакторын орын басары болып құлық етеді. Ноғай әдәбиетін балаларға сымарланған тармағын өстіруде Әскербек Кереевтің сыйы бөттен де жоғары. Оға дейін балалар әдәбиетті ман 50-ші йыллардан алып, мінезленіп біреуде кәрлегені жоқ. Шайыр балаларға бағыслап, онлаған кітап шығарады. Олардың ішінде Күпөлек, Көгершін, Көпір, Дауыл, Юрек, Сезім, Телеграмма, Биала, Шелншек, Абайдың ертеңелері, Тұлпар, Қарлығаш, Карина, Бесікері, ен басқа шығармаларда кішкей досларының психологияларын терен білгенін көрінеді. Оның балалар үшін шығармаларында тек яшау дұрыслығы туы, сонымен біргесіне саният, өнершілік дұрыслығы алдыда алады. Ол шығармаларында мәлес сезімін тудырмаға, оның тарихын білдірмеге, табиятты сүйдіріп, оны сақламаға шалсады. Әскербек Кереев балаларға ятлау язуда ноғай халқының тіл байлығын құланып, оның ярасылығын балаларға көрсетіп, жүрегіне жеткен сөздерді таппаға шалысқан. Сонадан себеп ол тілдің тазалығын, байлығын сақлау ақында бұлай жазады. Ата бабаларымыздан асабалыққа қалған ана тіліміздің байлығын өстіру, тазалығын сақлау ақында кәршегу, ясы күнлерге де ноғай тіл байлығына яңа ауызланған яс әдемлерге де бәрімізге де ортақ борыш. Бұлайда әлбетте тек язушылар туы, әлімлер де оқытушылар да ярдамласпаға тиісілер. Бізде шайырдың айтқанына бек разымыз, неге десең, әлігі заманнан ноғай тілі қауфылықта. Әскербек Сүйінов ұлы
2011 yılda özünün yaşağında sonu kitabın Altın Sandık деп баспаланады. Onu körgenine bek süyüngen edim. Ama yaşau degen orında turmaydı. Olay degenim sol yıllardın sonunda zeginli şair dünyadan ketti. Ükkön ökünüş Ноғай әдәбиятына, эмаданиятына толмастай йойым болды. Әскербек Кереев Ноғай әдәбиятын бөтен де балалар әдәбиятының қаты аяқ басуына, өрленуіне, өсуіне үйкон қосымын еткен. Ол бірінші кеспілі балаларға язушы Мәметекей журналының бірінші редакторы, 20-дан артық кітаплардың авторы, язушының еткен құлығына үйкон сый берілген. Ол СССР журналистер союзының, СССР жазушылар союзының ағзалары, Россия Федерациясының маданиятын сыйлы құлықшысы, Қарашай Шеркеш Республикасының халық шайыры деген өрметлі атларға тиісленген, құлық ветераны деген медальмен, сый орденімен Россия прессасының 300 жыл деген омырау белгісімен сауғаланған. Әскербек Сүйінұлы Кереев өзінің бай жаратушылығымен жазған кітапларымен өмірлерде халықтың өсіп келе жатырған бүгінгі емкелектегі арқаларын еслерінде қалайық деп жазады Шахидат Курмангулова, филология ілімлерінің кандидаты. Қобан бойда тоғайлардан, тоғай толы ноғайдан, ноғайдағы ағайлардан алып келдім мен салам. Сол ноғайда аталардан алал сүтті анадан, балтатыған балалардан беремен сізге салам. Қазақстан, жан туысқан бауырдасларым, Қазақстан, ақ ниетті дау халқым. Қазақстан, ардайымда ашылсын жолың. Қазақстан, ноғайдан үлкен салам. Міне қазір сол саламды сізге достар беремен. Келгеніме сүйінесіз, оны өктем көремен. Қазақ халқы ноғай халқым, ағайын деп білемен. Алтын орда елімізге бақыт қайтар сенемен. Қазақстан, жан туысқан бауырдасларым, Қазақстан, ақ ниетті дау халқым. Қазақстан, ардайымда ашылсын жолың. Қазақстан, ноғайдан үлкен салам. Қазақстан, жан туысқан бауырдасларым, Қазақстан, ақ ниетті дау халқым. Қазақстан, ардайымда ашылсын жолым. Қазақстан, ноғайдан үлкен салам. Ноғай муниципал районда оқуға ұмтылысылы шалысқыр, таң, алал, өнершілікке, яратушылыққа тартылған яс әдемлеріміз сүйінішке астуылар. Соларының бірісі Иконхал қауылының яшаушысы Родион Унаджев болады. Родион өнершілікке икон ауасылы болып келеатыр. Сол сезімлерін тағы да бектеренлетер үшін, өстірер үшін, ол Черкес қаласының саз училищесін, соң Краснодар қаласының жоғары оқу отанының студенті де болмаға үлгірді. Республикамызда ұзатаған түрлі амаламаларда да қатынасты. Балинчекере яңы елдің көгілдім елтінің қатынасушы да болды.
Қайсы шағынан Родион Унаджев өнершілікке, бимеге, ерламаға қызықсынып, бет беріп баслаған ақында бізге толы хабарын береді оның юғ адемі анасының аптесі Аминат Аксиева. Соныман бәлі бізім радио тұңлашыларымыз сөйле бізім микрофонымыздың алдында Еркен Шахар поселогында орналасқан колледжінің оқытушысы, белгілі мүлет киімлерінің тігушісі Аминат Аксиева. Тыңлаңыз оның хабарын. Иконхал қауылының яшаушысы Унаджев Родион Хамзатович кішкейлейден өнершілікке икон авасылы болған. Бірінші оқытушысы Насыпхан Хамзатовна. Балалы бек зауқылы, бек ойнама күлмей сүйеті аналайды. Школды 9-ші класты құрылғаннан соң икон мұраты болып, Қарашай Шеркеш саз училищесіне түсті режиссер факультетіне. Оны құтылып, ондан соң Краснодарға түсті институт культурыға. Союзын факультетіне. Краснодарда оқып тұрғанда армияға өзі заявление жазып армияға кетті. Әскер борышын толтырмаға кетті. Калининградта, морская пехота. Онда да его нелер письмолар жазып, дейлі хатларда келді. Біз мұндан дискілер жіберіп, бізім культурада анда өзіммен бірге служить еткен жастарға көрістіп, ойнап, ерлап, күліп нелерін бізге жіберген еді. Видео дискі жазып бізге жіберген еді. Көп ерлерді өзінің бітімі ғады екен, анда да сол өзінің несіні қойғай оқ, сүйін шақылын. Армиядан қайтқанан соң Ноғай районында маданиет бөлігінде художественный руководитель болып түсті. Мында көп болатаған амал-амаларда көп қатынасты. Көк елтін деп аталған яңы елді сол қатынасқан. Сол маданиет бөлігін маршрутта болатаған фестивальді қатынасты. Мынақтан іс құлық болмағаннан соң, біздің республикада іс құлығы болмағаннан соң Краснодарға құлық іздеп құлыққа кетті. Онда Краснодарда театрға бір таныслары болып, театрға түсіп, Асиявқа бөлігінде құлық өтті. Енді айтып озайым, бұрынғы саз инструментлерді ойнамаға сүйеді. Домбыра сатып алды өзі, гитарасы бар. Гитара манары ойнайды. Доулманбек Алиметару Ноғайлардың тойларында көп жерге барған. Белгілі қоғышыларымыз ба, Нина Сикалиева, Мустафаева, Елина ба. Өз биімеге бек сүйеді, ерламады сүйеді. Біздің тарихтан бай тарих, мен білістен басқа бір мүлетті де йоқ деп білемін. Родион кішкелейден алып, со біздің тарихты сақнада басқа мүлеттілерге көрсетпеге бір икон мұраты бар еді. Құр біздің Карачаева, Черкесия болмай басқа регионларға, басқа қыраларға шықпаға бір икон мұраты бар еді. Аллах айтса, біздің Ясиопқа келіп, яқта құлық өтетін Ясиопқамыз артқа қайтып, мұндан Ноғай районы басшыларды іс құлығына ес беріп, құлық өтпеге орын табылып, Ноғай тілге де ес берілген болса, радионың мұрады толығады. Любовь.
Бәрімізге де белгілі, оқытушының кеспесі еңді сыйлы, еңді яуаплы кеспелердің бірісі болып қалады. Оқытушылар бізге тәрбие, білім береділер. Әлбетте оқушы мен оқытушы бір-бірлерімен тар байланыслар. Ноғай районында айтырылған белгілі ұста оқытушылар да Айлақбек көп. Сонадай оқытушылардың бірісі Үкенхал қаулынан Агурлиева, Саметова, Нина Ашбайранна да болған. Бұл қысқаяқлы өз дәрістерін бек қызықлы кепте озғармаға үлгірген. Ол англичан әм немец тілін балаларға сыңдырмеге қаралған. Бүгінгі күнде оның қолында оқыған сәбилер қыралымыздың түрлі жұртларында белсіне сілеп, әм игі етімсілері табадылар. Бір-екі жылдар заман артта, өзінің еңіл болмаған ісінің нақында Нина Ашбайрамовна деп хабарлаған еді. Менің атым Агурлиева Нина Ашбайрамовна, қыз тұқымым Саметова. Үкенхал қаулында 53-ші жылда туғанмын. Сосы ауылдың школында оқпасағаман. Оқу иларымды бек зауқылы, қызықлы озған деп санайман. Мен школында оқыған заманымда немес тілін бек сүйетанем. Онымын бек қызықсына таным. Оқытқан оқытушым бірінші Клавдия Николаевна бек маға со кеспіді сайламаға себеп еткен деп санайман. Мен о тілді бек сүйіп школа заманымда бек шалыс оқытанем. Сонан себеп, школада құтылған заманда со кеспіді оқытушының кеспісін сайламаға сүйдім. Балаларды сосы тілге үйретпе сүйуімді ақламаға шалыстым. 1970-ші жылда оқуға түстім англичан немес тілін факультетіне. Оқуымды 5 жылымды оқытылғана соң Еркін Шахар мектебінде етіп бастадым оқуымды. Онан соң мында өзімнің туған ауылымға, Үкенхал қаулымға көшірділер. Сонан бербетін мен онда 35 жыл құлық еттім. Пенсия шыққанман 35 жылдан соң. Но онан соңда Қызылтоғай ауылында бұралқы школарында кетіспеуліктен себеп сонда шақырдылар. Есөледі сонда құлық етемен. Оқуымды бек сүйемен баларымға со тілге бет бермеге бек шалысамын. Ауыл школында еткен заманда көп балалар ару тілмен қызықсына танеділер. И мен кесім сайламаға Сатимирова, Анжела, Түркменова Радима, со Пятигорский лингвистический университет құтылдылар. И со кесіпі мен Сатимирова Анжела құлық өтеді. Түркменова Радима да ару орын тауып, со оқыған кесіпісімен ару ерді құлық өтеді деп санаймын. Не зат айтайым. Оқуымды, немді, еткен құлығымды беге аратаман. Енді етпеге деп ойланаман. Саулығым болса, құлығы өте, енді етерме деп ойланаман. Әлбетте, міне өзіміз көріп тұрмыз. Ноғай районыз үлкенде көп заман болмайды. Соман байланыста, бізім халыққа, бізім мүлетке, қайды сағынулар, қайды тілектер айтыңыз керек. Бізім район түзілгенде бек сүйінемен. Не десең, бізім халыққа, бізім Ноғай халыққа, Ноғай районы керек еді деп санаймын. Ноғай халқымызға көтерімізде жәрдемдаспа, шалыспа керекпіз. Әркім еткен ісінде со неге районымызға қолынан келген жәрдемді етпей деп керек деп санаймын. Яс адамдарымызға Ноғай районымызға көп игілікті алдыда сол өрленіп, яс адамдарымызға көп жәрдем етіп жасағына сағынамын. Менде бір қызым бар. Ол со бізім районда специалист болып құлық өтеді районымызда, администрацияда. Онан басқа сіңілімнің екі баласын асыраған маны. Қыз бала Белгородский университет құтылған, налогы факультетті. Кішкі яс бала армиядан ноябрьде келген, ода со Северге кетіп құлық өтеді. Школадың әйелдің бас сұрауларының бірісі, балаларда жолда қателенулермен байланыста белсіні күресті жүргізуі болады. Бүгінгі күнде школаға дейінгі ортақ білімлендіру учреждениелерде балалардың жолда жүру қауіпсіздігі бойынша қосымша білімлендіру системалары жоқ. Орамда балалардың қателенулерін болдырмас үшін профилактикалауда әйелдің жәрдемі да керек. Өзіңізді көріміңізбен балаларды жолда жүру жорығын үйретіңіз. Балаларға, школаға, түкенге, басқа жерлерге барудың қысқа қауіпсіз жолын көрсетіңіз.
Балага урамда светофор йолак бар эм йок ерде, калай өтпе кереге акында үйрөтүңүз. Балага ямагашылык транспортта өзүн тутуп билүү, жоругун аңлатпага керексиңиз. Эгер сиздин балаңызда тетиги бар болсо, аны жол жүрүүнүн каусуз жоскларына үйрөтүңүз. Урамда тетик пен тек 14 жашына толган балалар жүрмөгө болот деген эсте сакталыңыз, деп билдиреди өз чакыруунда райондун пропаганда боюнча инспекторлор. Бәлі ұласылар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.